сізді күнделікті күйбең тіршілік шаршатты ма? Мінез құлқыңызды өзгертіп, сенімсіздіктен арылғыңыз келе ме? Жақсы киініп, жұлдыздарша жүріп тұруды қалайсыз ба? Онда Маңғыстаудағы ең танымал мамандар сізге көмекке келеді. Өмірімді өзгерткім келеді хабарының сарапшылары. Олар білікті психолог Нұржанай Бокушева, кәсіби пластикалық хирург Борис Чагай, танымал жаттықтырушы Анатолий Жданов, үздік шаштараз визажист Настя Усокина. Сеніңіз өзгеруге болады. Өмірімді өзгерткім келеді бағдарламасының өткен хабарында бірінші кейіпкеріміз Айнагүлмен танысқан едік. Өз-өзім соншама 45-ке келдім, жұмыс-жұмыс бала-бала деп не қылмай, мен өзіме қарамаймын бір уақытты. Сарапшыларымыздың Айнагүлге қатысты айтылған пікірінде тыңдадық. Бұл кісіге ең бірінші өзіне деген сенімді көбейту керек. Кейіпкеріміз, білікті мамандарымыз пластикалық хирург Чагай мен психолог Нұржанай мен кездескен еді. Енді дәрігермен сөйлесіп біраз кеңестер алдым. Негізі мен тіпті ғой пластикаға тіпті жүгінгім келген жоқ, шыны керек. Мен тек жаңа фитнеспен айналыссам, өзім биді де жақсы көремін, сол қосымша бимен айналысып, соныменен өзімнің денедегі кішкене өзімше жаңа дефект деп айтсам, өзіме ұнамайтын жерлерімді, артық майларымды деген сияқты, соларды сонымен ақ кетіріп аламын ғой деп ойлап едім. Бірақ енді қазір дәрігердің кеңесінен кейін жаңа жасқа да байланысты, жаста уақыттауының барлығы кетуге болады, ал 40-тан асқаннан кейін олар жайғана жаңағыдай тренировкаға барып фитнеспенен кетуі қиын деп маған кеңес беріп жатыр. Соған енді ойланып отырмын, ол кісі менің жаңағы бет әлпетіме қарап отырып кішкене мына көздің айналасына тез бітетін оңай пластикалық операция жасап жіберуге болады деп жатыр. Соған ойланып қалдым, шынымен де жасасам екен деп. Бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Өмірімді өзгерткім келеді хабарының екінші кейіпкері Әлиямен танысатын боласыздар. Өмірімді түбегейлі өзгерткім келеді. Бәрін бар жағынан, жұмыс жағынан да, өз тұр жағынан да, қай жағынан да өзімнің жасап жүрген жұмысыма, мына қазіргі түріме неме өзімнің көңілім толмайды. Сарапшы мамандарымыз Әлияға қандай көмек керек деді. Неге осындаймын, өзіне көп сұрақ қойып, бір өзінің өміріне көңілі толмайтындығы бет-әлпетінен, сөздерінен көрініп тұр. Пластикалық хирургпен кездескен кейіпкеріміз ота жасауға дайын бекен. Мен врачтың айтқанымен толық келісемін, осы операцияға толықтай дайын. Психолог маманнан Алия қандай көмек сұрады? Мен өзімнің мінезім ұнамайды. Арасында не қылып қаламын, түсініспей қаламын. Өзімдікін дұрыстағым келеді, қай жерде өзімдікін дұрыстап жүргім келеді. Өмірімді өзгерткім келеді хабарының сарапшы мамандары Алияның өмірін өзгертуге дайын. Тұрмыс құрып, өз отбасының ұйытқысын айналу әрбір қыздың арманы болар сірә. Дүниеге сәби әкеліп, ана атануға да сол себептен асығады. Бірақ балалық армандарға бірден қол жете бермейтіні белгілі. Дүркіреген тойдан кейін күнделікті күйбең тірлік басталады. Ұсақ түйек сияқты болып көрінетін шаруалардың қалай шаршатып, шырма балғанын өзіңде білмей қаласың. С рождения то, что складка была у неё, куда наши женщины тени накладывают, она спряталась туда вниз. Поэтому ей нижняя блефаропластика не показана, а верхнюю можно сделать. Тогда у нее выражение лица будет такое более оживленное, глаза пошире станут. Ну, это если некоторые же хотят, наоборот, чтобы глаза узкие были, оставались, а у нее немножко европейский характер приобретет глаз после верхней блефаропластики. Остальное у нее молодая, что лицо там, подтяжку не надо делать. Живот она еще рожать будет, поэтому там какие-то косметические операции делать не стоит. Потому что после родов
сразу испортится живот опять, если мы создадим форму. Поэтому это в основном лицо. Верхнюю блефаропластику ей можно, она уже лет на 10 будет по-другому выглядеть. Әлияның жасы 23-те. Екі баланың анасы, жолдасы бар. Төртеуі баспана жалдап тұрып жатыр. Үлкен баласы бұйыл 3-ке келеді. Екіншісі 9 айлық нәресте. Екі баласы мен жолдасының жағдайын жасап, жүгіріп жүрген Әлия уақытының жүйткі өтіп бара жатқанына қарап шошынады. Немножко она такая задумчивая. Там постоянно с детьми занимается. Надо как бы тоже форму приобрести, заниматься немножко спортом, отвлечься как-то вот, чтобы она посещала именно фитнес-зал, тренажерный зал, есть танцы, аэробика различные. Она немножко отвлечется и будет уже будет немножко более бодрее, более активнее. Вот. И тело придет в форму, будет тоже. Өмірімді түбегейлі өзгерткім керек. Бәрін бар жағынан, жұмыс жағынан да, өз тұр жағынан да, қай жағынан да өзімді өзімнің жасап жүрген жұмысыма, мына қазіргі түріме неме өзімнің көңілім толмайды. Неге осындаймын? Өзіне көп сұрақ қойып, бір өзінің өміріне көңілі толмайтындығы бет-әлпетінен, сөздерінен көрініп тұр. Бірақ дегенменен әлі жас, өмір алда. Бұғысы кеде ең бастапқы өзіне өзі сенім болу керек. Сосын жанұя арасында, бір-бірінің арасында, ерлі-зайыптың арасында түсіністік болу керек, сыйластық болу керек. Менің ойымша бұл Әлия тез ашуланып, сондай ойларының бәрін өзінің ішінде сақтайтын сияқты. Бұл кісі кеде жаңағыдай тренинг жұмыстары менен, сауалнама жұмыстары менен мінез құлқын өзгертуге болады. Ас дайындау, үй жинау, кір жуу Әлияның әдеттегі күні осылай өтеді. Күн ұзаққа қыбырлап жүріп, кештің қалай батқанында байқамай қалады кейде. Жолдасымның алдында үнемі күлімдеп жүретін боламын деп ойлаушы еді бұрын. Бұл оңай емес екен дейді. Осыдан кейін осы шынайы өмірімді өзгерткім келеді. Негізі өзіме қарауға менің уақытым болмай кетті шыны керек. Өзімде мысалы жұрт қатарлы жүріп тұрғым келеді. Айнаға қараса, еріксіз күрсінеді. Қазіргі келбетін бұрынғы кезімен салыстырады, таң қалады. Бәрі өзіне қарауға уақыты жоқтығынан екенін түсінеді, налыйды. Бір қалыпты өтіп жатқан өмірін өзгерткісі келеді. Мне очень понравилось, когда она распустила волосы. Прям смотрите, она прям живая такая, как будто вот девочка видно. Хотя ей 23 года, она девочка. И я бы убрала эту длину, очень длинный волос, может быть, как бы и принято где-то, но сейчас все равно длина такая, ну, она нереальная ее просто носить, и поэтому я бы вообще придала ей немножко цвета. Я так думаю, у нее натуральный цвет волос, не красить ее, чтобы она каждый месяц не подкрашивалась, а сейчас очень модно. Эффект рассветления – это светлые кончики, так чтобы и даже если хвост она собрала, это уже ярко смотрится. И не стала бы тоже коротко состригать. В принципе, можно, но не для таких условий. Все равно к условиям тоже нужно, чтобы она тоже хвостик собрала где-то, или даже выйти с мужем куда-нибудь, да, тот же магазин куда-нибудь, тоже собрала хвостик или там подкрутилась, это уже будет интереснее смотреться. Насчет макияжа, ну, дома макияж он особо в принципе не нужен, но когда муж приходит с работы, можно и губки подкрасить, и румяна добавить там, или реснички подкрасить. Это ну, романтика такая, потому что все равно пара-то молодая, и кожа в принципе у нее хорошая, и просто, наверное,
каждодневные масочки, там крема увлажняющие. Это уже будет оживлять, лицо будет сиять. Сарапшы мамандарымыздың пікірін білдік. Әлия, сені үлкен өзгерістер күтіп тұр. Дайын бол. Бірінші күні Чагаймен кездесуге шақырдық. Саламатсыз ба? Мен мына өзімнің кеудемді Иисусына ішіндегі артық майдан арылғым келеді. Басқа ешқандай нем жоқ. Сол жөнінде сізден ақыл кеңесім келеді. Ну, ей, Алие можно не абдуменно пластику, либо сарцу сделать. Вот ее возраст 23, кожа будет быстро сокращаться, и живот приобретет такой втянутый вид. Уменьшение груди до 3 лет сейчас не надо трогать, потому что ребенок грудь берет, да, гормональные сдвиги. Но она сама может уменьшиться, сама грудь уменьшится. Время надо. На хотя бы года 2-3. Как кормить перестаешь, год пройдет, уже начнет уменьшаться грудь. Поэтому грудь ничего не надо трогать. Единственное, живот, если комплексы есть, можно липосакцию делать. Жир оттуда высасывать, уменьшить. Но в течение 2-3 недель надо будет пояс носить. Пояс специальный есть такой, чтобы она живот мягче станет, меньше. И вот так носить пояс. Да? Вот такой. Можно Алие вот такой сделать. И второе, еще Алие неплохо бы сделать вот это верхний блефаропластику. Если только верхний сделать, она будет намного по-другому выглядеть. Она будет вот так. Вот эта складка вверх пойдет. Вот так будет выглядеть. Та часть, которую она тень будет накладывать. Такие живые глаза будут у нее. Да, уже у нее начинается тоже вот это, видите, явление. Вот такое. Если желание есть, вот это можем сделать. И липосакцию жир высасывать. Вот так можно. Ну, это зеркало ты смотришь, потому что ты день, ночь не спишь, наверное, детьми нянчишь. Вот это вот, раньше же у нее вот так было, вот так было. Складка, все это видно было. Сейчас она спряталась туда. Потому что все время это физический труд, это влияет. Когда я маленькая была, вообще мне грудь большая, мне нравится. И потом на живот, грудь надо года 2 ждать. Грудь мы удаляем, часть груди уменьшаем. Женщины есть, которые 6 детей родили. Они груди очень большие, как детское ведро. Они потом постоянно ходят так. Болит спина. Вот такие люди, женщины приходят, мы делаем. Но подавляющем большинстве, наоборот, хотят увеличивать грудь, таких еще больше. Потому что, я почему говорю, через года 2-3 после рождения ребенка у многих женщин груди, наоборот, уменьшается. Совсем маленький станет. Алияның кәсіби маманмен кездескеннен кейінгі жауабы қандай болды? Врачтың айтқанымен толықта келсе, мына көздің үстінде етті кішкене алу керек дейді, и сосын қарындағым айда аламыз деді. Ал бірақ мына көкірек жаққа пока тиісудің қажеті жоқ деді. Мен врачтың айтқанымен толық келсемін, осы операция толықтай дайынмын. Пластикалық хирург Борис Чагай Алияға ота жасамас бұрын қалқанша безін тексеру үшін ультрадыбысты зерттеуге жіберді. Содан соң терапевтке барып, қағаздардың нәтижесін көрсетті. Қалқанша безі бұрын сыр берген Алияның қазіргі жағдайы қалай? Ота жасауға бола ма екен? Қалқанша безінің өзінің қорытындысы бойынша операцияға қарсылық жоқ, бірақ бұл кісі алдымен анализдер тексерілу керек. Осы заключение бойынша операцияға жасалмайды деген қарсылық білдірмейміз. Осы күні кейіпкеріміз психолог маман Нұржанаймен де кездесті. Саламатсыз ба? Мен сізге сұрақ қою үшін, ақылдасу үшін келіп отырмын. Мен өзімнің
өзінің мінезім өзіме ұнамайды. Арасында не қылып қалам, түсінсіпей қалам. Мысалы, тек өзімдікін дұрыстағым келеді, қай жерде өзімдікін дұрыстап жүргім келеді. Сол жөнінде сізден кішкене ақыл сұрайын деп едім. Сіздің мінез құлқыңыз тұйық тұқпасын сияқты. Иә, сол. Іштей өзіңізді іштей тек жинай бересіз, жинай бересіз. Сосын жанұя болғасын жерде кейде мүмкін жолдасының жұмысын шаршап келуі мүмкін, немесе бір жаңағыдай жұмыста бір келеңсіз жағдайлар болуы мүмкін, көңілсіз келген болуы мүмкін. Сол кезде сөйлеген кезде ол кісінің сөзін көтере алмай, ол кісі сөйлесе, сіз соның бәрін өзіңізге жинап алатын сияқтысыз. Ал енді 23 жас, қазір дейтін мысалы нағыз 3 жасқа толайын деп отырған үлкеніңіз бар. Иә. Одан кейінгі 9 айлық кішкентайыңыз ұлым бар. Иә. Ол негізі жас аралығы да несіте дұрыс. Бірақ дегенмен жаңағыдай қолдан келгенше, енді сіз қазір бала күтімінде үйдесіз. Сондықтан жолдасыңыз жұмыстан шаршап келгенде, алдынан қалайда күн шығуға, бір кішкене көңіл күйін көтеруге деген сияқты, сосын кешкілікті күнделікті үйдің енді күйі тіршілік қой, енді шай тамақ дайындау, сол күндегісі күнде қайталана береді. Соған не қыласыз ғой сіз? Мысалы, ол енді ол кішкентай баламен отырғасын жерде ол бәрібір, ол енді балаңыз 3-ке толғанша, кішкентайыңыз 3-ке толғанша бәрі бала күтіміндесіз. Өзіңіздің мамандығыңыз бар ма? Өзімнің мамандығым жоқ, жалпы бірақ негізі жұмыс жасаймын, уақытылы жұмыста. Бірақ мамандықсыз жұмыс жасап отырмын. Ондай болса өзімнің бойымдағы қасиетім арқылы сол жұмысты алып кеттім да ары қарай. 15 күндік оған жолдасыңыз жіберіп отыр ма? Енді сол қарсы, оған да қарсы да. Сол өзім, сол өзімді өзім, мысалы мен өзімді өзімді түсінемін да, бірақ жұрттарды мен солай түсінгенін жақсы көремін да. Мысалы менің күйеуім көбіне мысалы арам ой ойлайды да. Мен соны арам ойын мысалы жының келеді да, неге үйтіп ойлайды екен деп та. Мен мен туралы арам ой ойлайтын болса, одан да менімен тұрмай ақ қойсын кете ғой деп айтамын да күйеуіме, тұрмай ақ қой менімен деп та. Ал ол олай не қылайын десем, балдарым бар, екі балам бар, оған бұлды әкесі өрсе ерсе. Негізі ондай сөзіңізге келісе алмаймын, өйткені дегенмен бір емес екі балаңыз бар, жолдасыңыз болса, қалайда балдарды дұрыс толық жанұяда өскен жақсы ол. Сізге де жолдасыңызға да жақсы. Енді қалайда екі жақтан қиындықты бірдей көтеріп бірдей жеңіп шығу керек қой, адам соған тырысу керек. Ал енді кішкентай балдарыңызды ертеңгі күні қарайтын адам болмаса, тағы мысалы ондай жерге қаланың ішінде енді таңертең кетіп кешке келетін, ол кез келген адам солай ойлайтын сияқты. Жоқ, мысалы енді көбіне мысалы күйеуім, көбіне мен түсінемін, күйеуім түсінбейді да. Бір нәрсе, жолдасыңыздың бұл жұмыс істейді? Менің жолдасым қазір жалпы негізі уақытылы жұмыстар істеп жатыр. Не болып, менеджер болып, главный менеджер болып. Бірақ ол менде сол. Сондай өзі көбіне ұрсыз дейді, сосын көбіне ішкілік жағдайда айқайдың басы содан бастайды. Уже арпалысып келатқаныма 5 жыл болды ғой күйеуіммен, шаршап кеттім да шыны керек. Мен негізі кешегі сюжетті қарағаннан ақ байқап едім, жаңағы қалайда ерлі зайыптың ішінде екеуіңіздің ортаңызда келіспеушілік көп сияқты. Иә, солай. 70%. 70% емес, негізі 100% сондай. Ол үшін негізі жолдасыңызбен екеуіңізбен бірге жұмыстану керек сияқты. Оны мен жалпы негізі көнеме, ол кісі көнбейді. Ол үшін мұндай неге не алмайды. Мен оны бәрі жерге апарып көрдім, емші маңы бәріне апарып көрдім. Қызылордада сол психологқа да бардық, бәрібір дұрысталмайды. Сол өзінің дегенін істеткісі келеді, өзінің дегенімен жүріп тұрғысы келеді. Мінез құлықты өзгертіп, өзгерткенде де мысалы әлі балаңыз 9 айлық қой, кішкентай. Мысалы жұмысқа шығу үшін де балаларыңызға қарайтын тағы адам керек болады. Мен мысалы қыз кезімде өзім мінезім не еді, көп сөйлемейтін едім, өзіммен өзім жүре беретін едім. Тұйық тұрмысқа шыққаннан кейін осындай болды. Өзім анамды айтады, сен өзгеріп кеттің деп. Қазіргі таңда психологиялық тұрғыда өте дамыған
тыйын жұмыстары, сауынамалар көп қо. Соған байланысты, маған мына жердегі өзіңіздің жанияңыздың суретін салып беріңіз. Қағазға ол міндеттемес. Ол түсті болсын, болмасын, ручкіне саласыз ба, жолдасыңыз балдарыңыз бен. Содан кейінгі сауалнамалар бар еді, оны келесіне де жалғастырамыз. Келесі хабарымызда көретіндеріңіз. Өмірімді өзгерткім келеді хабардың бірінші кейіпкері Айнагүл артық салмақтан арылу үшін фитнес залда жаттықтырушының көмегімен іске кірісіп кетті. Үй тапсырмасын орындаған Айнагүлге психолог маман қандай мінездеме берді? Ол өмірге көңіліміз қалмайды. Мына жердегі мінез құлыққа келетін болсақ, тау негізі мінез құлықты. Егер таулар үшкір болып салынатын болса, онда мінезіңіз өте ашушаң. Бірақ мына жерде сіз ашуланып келеді екенсіз де, жайлап жайлап өзіңіз өзіңіз басады екенсіз. Кейіпкеріміздің бет күтіміне көмектесетін косметолог маман Нұржамал Айнагүлге қандай кеңестер айтты? Үйден сіз су ішуіңізге тура келеді, өзіңіздің өміріңізде қанша су пайдаланыңызды, соған да байланысты беттің құрғақтығы. Ежелгі гректер айтқандай, старость – это сухость, жирность – тоже сухость. То есть это қартайғандық, это құрғақтанғандық деген сөз. Терең тазаланған беттің нәтижесін келесі хабарымыздан толық көре аласыздар.